Баршаңызға сәлем. Бүгін орамаға ұқсас өте ерекше бір тағам жасайтын боламыз. Соңына дейін менімен бірге болыңыздар. Менің каналыма тіркеліп қоңыршаны басуды ұмытпаңыздар. Менің каналымда түрлі тағамдардың рецептілері бар. Лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Алдымен қамырын илеп аламыз. Бізге тұз, жұмыртқа және су керек. Барлығын ыдысымызға құйып алып, араластырып аламыз да ұн салып қамыр илейміз. Қамырымыздың бетін жауып, тындырып қоямыз. Салмасын дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге фарш және ұсақтап туралған картоп пен пияз керек болады. Татымына қарай тұз мен бұрышын салып, барлығын араластырып аламыз. Тындырып қойған қамырымызды алып, екі бөлікке бөлеміз да, оны бірнеше бөліктерге бөліп аламыз. Менде осылай 8 бөлікке бөлінді. Видеода көрсетілгендей қамырларымыздың барлығын дөңгелетіп аламыз. Қамырымыз кеуіп қалмас үшін бетін жауып қоямыз да, бір қамырымызды алып, ұн сеуіп жайып аламыз. Қамырымызды жұқалап жайып аламыз да, оның үстіне сұйық майды щетканың көмегімен жағып аламыз. Оның үстіне дайын болған салмамызды салып, барлығын жұқалап жайып шығамыз. Барлығын жасап алғаннан кейін оқтауымызды қамырдың үстіне қойып, осылай етіп айналдырып шығамыз. Екі шетінен бастап, ортасына қарай қамырымызды жинақтаймыз да, оқтауымызды алып тастаймыз. Мінекей, жасалу жолы осылай жасалады. Барлық қамырларымызды да осылай жасап аламыз. Барлығын дайындап алғаннан кейін мантаваркамыздың ішін майлап, барлығын орналастырып шығамыз. Мен бір мантаваркеге 3 штуктан салып шықтым. Мантаваркеде 40-45 минут пісіріп аламыз. Подливасын жасайтын боламыз. Ыдысымызға сұйық майды құйып, пиязымызды саламыз да, үстіне сәбізімізді салып, барлығын жақсылап араластырамыз. Үстіне томат пастасын саламыз, аздап тұз салып, су құйып, барлығын жақсылап қуырып аламыз. Подливамыз дайын болды. Тағамымыздың үстіне салып берсеңіздер болады. Өте дәмді тағамдардың бірі болып шықты. Жасап көріңіздер, жасап көруге кеңес берем. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен бірге болған Салима.